Отандық киноиндустрия қарқын алып келеді. Соңғы жылдары қалың көрерменге жол тартқан төл туынды саны 2 есеге артқан. Статистикаға сүйенсек, 2014 жылы оның нарықтағы үлесі 12,5%-ға жеткен. Соңғы 3 жылда 20 көркен фильм, 67 директ фильм мен 4 анимациялық картина жарыққа шыққан екен. Осы ретте әлемнің үздік кинокомпаниялары қазақстандық продакшн компаниялармен жұмыс істеуге ниетті. Әсіресе қазақ даласы кино түсіруге таптырмас орын деген баға берілді. Мәдениет және спорт министрі еліміздің атын әлемге танытқымыз келсе, кино индустриясын қаржыландыру қажет деді. Бұл қадам туризм мен экономиканың басқа да салаларын дамытуға, сондай-ақ инвестициялар тартуға оң ықпал етпек. Universal Studio. Қаншама миллиард адамдар келіп жатыр, бүкіл дүние жүзіне қызық, қалай кино түсіріліп жатыр екен, ол кино қай жерде түсірілді екен, қалай болып жатыр екен деп. Сол себепте біз әрине тек қана кино өндірісі емес, кино өндірісті бизнеспен бірге біз бірге алып жүруіміз керек. Сонда ғана бизнестен түскен ақша ол киноға қарай, ары қарай салына береді.